Түркияның бұрынғы мемлекет басшысы Абдулла Гүл президенттік қызметінен кетіп, депутаттық мандатынан айырылғаннан соң жоғалған триллион атышулы іс бойынша бас прокуратураға түсініктеме берді. Естеріңізге салайық, 97-ші жылы Түркияның қарулы күштері мемлекеттік төңкеріс жасап, елде саяси исламның негізін қалаған премьер-министр Неджмеддин Эрбаканды қызметтен тайдырады. Және оның құрған Рифах партиясы да көп замай тарқатылады. Алайда екі жақты тартыс барысында саяси партияға мемлекеттен бөлінген 1 триллион түрік лирасы үкіметке кері қайтарылмай, сол күйі үсті-үсті жоғалады. Ол кезде Абдулла Гүл Рифах партиясының орталық аппаратының мүшесі және партия төрағасының орынбасары қызметінде болатын. Осы іске қатысты Абдулла Гүл бас прокуратураға берген түсініктемесінде сол уақытта Түркияның тек сырт елдермен байланысына жауапты екендігін айта келе, ұйымның қаржылығысы мен құжаттарына қол қою мүмкіндігі шектеулі болғандығын жеткізді. Ел арасында жоғалған триллион атымен есте қалған бұл құпия іс араға 16 жыл салып қайта қаралуда.